Бахрейнде Қазақстанды қыздарда саудаламақ болған қылмыстық топтың мүшелер ұсталды. Заңсыз топты Бахрейнде тұратын 39 жастағы ер адам басқарған. Оған 4 қазақстандық әйел көмектесіпті. Тағы 3 бахрейндік пен Үндістаннан келген бір ер адам болған. Жоғарғы соттың үкімімен барлық 9 адам айыпты деп танылды. Осылайша адам саудасымен айналысқандар түрмеге қамалды. Олар адамдарды саудалап сексуалды құлдықты ұстады деп айыпталды. Сот 4 бахрейндік пен 2 қазақстандық әйелді 7 жылға, Үндістаннан келген ер адам 3 айға, тағы 2 қазақстандық әйелді 2 айға бас бостандығынан айырды. Сондай-ақ бахрейндік 2 ер адамға және қазақстандық 2 әйелге 2000 бахрейндік динар мөлшерінде айыппұл салынды. Бұдан бөлек қылмыстық топ мүшелерінен 219 миллион теңге мөлшерінде ақша тәркіленгені айтылады. Олар ол ақшаны есірткі сатумен айналысқанда тапқан.